Сәлем баршаңызға, оңай ағылшын тілін үйрену каналына қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырыпта pronouns, яғни есімдіктерге тоқталатын боламыз. Есімдіктер бұл есім сөздердің атын да, белгісін де, санын да атамастан, тек қана оларды нұқсап, меңзеп көрсетеді де, және де солардың орнына қолданылады. Олар мағынасына және де атқаратын қызметіне қарай бірнеше топтарға бөлінеді, яғни subject pronouns, object pronouns, possessive adjectives, possessive pronouns және де reflexive pronouns. Осы видеода олардың қай кезде қалай дұрыс қолданатындығын өтетін боламыз және де айырмашылықтарына тоқталамыз. Видеоның соңына дейін қарауларыңызды сұраймын және де каналымызға жазылып қоюды ұмытпаңыздар. So, let's start with the subject pronouns. Subject pronouns бұл қазақ тіліндегі атау септігіне сәйкес келеді, яғни барлығымыз білетін I, you, he, she, it, we, they бұлар subject pronounsқа жатады. Пронаунстар сөзде бастауышты екі немесе одан да көп қайталамау үшін қолданылады. Мысал үшін, this is Tom. He is 10 years. He is my friend. He likes playing football. Tom and I go to school together. We play football after school. Яғни, this is Tom. Бұл Том деп сөйлемнің басында біз Томды таныстырдық, және де сөйлеу барысында Том сөзін бірнеше рет қайталамас үшін біз оны he деп алып тұрмыз. Tom and I go to school together. We play football after school. Том екеуміз мектепке күнде барамыз бірге, және де Том екеуміз футбол ойнаймыз емес, біз бірге футбол ойнаймыз деп тұрмын. Тағы да бір-екі мысалға тоқталсақ, this is Anna, she is watching TV. Tom and Mike are my friends. Немесе they are my friends. Jack is playing football. Немесе he is playing football. I like reading. You are a doctor. I'm a teacher. Яғни пронаунстар бұл бастауышты екі немесе одан да көп қайталамау үшін қолданылады. Келесі object pronouns, яғни me, маған, you, саған, сені, him, оған, оны, ұл балаға айтылады, her, оған, оны, қызға айтылады, it, оған, оны, заттарға және де жануарларға айтылады. Us, бізді, біздерге, біздерді, you, сіздерді, сіздерге, them, оларға, оларды. You деген сөз ағылшын тілінде жекеше түрде де қолданылады, көпше түрде де қолданыла береді. Мысал үшін, can you help me? Маған көмектесе аласыз ба? He phones her every day. Ол оған күнде қоңырау соғады. Тағы бір-екі мысалға тоқталатын болсақ, why don't you leave her alone? Неге оны жалғыз қалдырмайсың? Her деген сөз оны және де оған деп аударылады қыз балаға. Wait for us. Бізді немесе біздерді күте тұршы. Are you going to invite them? Сен оларды шақырайын деп жатырсың ба? Немесе give these books to them. Мына кітапты оларға берші. Them сөзі оларды, оларға деп аударылады. This letter isn't for you, it's for me. Мынау хат саған емес, бұл маған. I don't know those students. Do you know them? Мен ана студенттерді білмеймін. Сен оларды танисың ба? Who is this girl? Why are you looking at her? Мына қыз кім? Сен неге оған қарап тұрсың? Келесі possessive adjective. Possessive adjective бұл қазақ тіліндегі тәуелділік есімдігіне келеді, яғни бір заттың бір адамға тиесілі немесе тәуелді екенін көрсетеді. Бұған my, менің, your, сенің, his, her, its, оның, our, біздің, your, сендердің, their, олардың. My hat, your hat, his hat, her hat, our hats, their hats. Мысал үшін, this is my dog. Бұл менің итім. My, менің. His name is John. Оның есімі John. His, оның. Cat is eating its food. Мысық өзінің асын ішіп жатыр. Its food өзінің, яғни оның асын. He likes her job. They have got 2 children, but I don't know their names. Олардың екі балалары бар, бірақ мен олардың есімдерін білмеймін. Their, олардың. We are staying at a very nice hotel. Our room is very comfortable. Біз керемет қонақ үйде қалып жатырмыз. Ол біздің бөлмеміз өте ыңғайлы. Our, біздің. I often see that girl, but I don't know her name.
Мен мына қызды өте жиі көремін, бірақ мен оның есімін білмеймін. Her name – оның есімі. Тағы да possessive pronouns дегеніміз бар, яғни бұл да тәуелділік есімдігі бір заттың бір адамға тиесілі екенін көрсетеді. Mine – менікі, yours – сіздікі немесе сенікі, his, hers, its – оныкі, ours – біздікі, theirs – олардікі. Possessive adjectivетен кейін сөйлемде зат есім келеді, ал possessive pronouns ол сөйлемнің соңында орналасады. Мысал үшін, these are my books. Бұлар менің кітаптарым. My сөзінен кейін books келіп тұр, яғни бұл possessive adjective. Етістік зат есім бізде кітаптар, ал possessive pronouns these books are mine. Бұл кітаптар менікі. Mine сөзі сөйлемнің соңында келіп тұр. They know our address, but we don't know theirs. Олар біздің мекен жайымызды біледі, бірақ біз олардікін білмейміз. Яғни our address сөзі зат есім біздің деген сөзден кейін келіп тұр. Ал theirs, яғни possessive pronouns бұл сөйлемнің соңында келіп тұр. My room is bigger than hers. Менің бөлмем оныкіне қарағанда үлкенірек. It's their problem, not ours. Бұл олардың мәселесі, біздің мәселеміз емес. Немесе it's their problem, not our problem. Бұл олардың мәселесі, біздің мәселеміз емес. Яғни pronouns possessive adjectivетен кейін зат есім келеді, ал possessive pronouns ол сөйлемнің соңында орналасады. Келесі соңғы есімдік бұл reflexive pronouns, яғни өздік есімдігі. Myself, өзім, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves, themselves. Яғни өзі дегенді білдіреді. Мысал үшін, she spoke about herself. Ол өзі туралы айтты. Яғни herself ол қыз балаға қолданылады, өзі деп аударылады. He painted the room himself. Ол бөлмені өзі бояды. Яғни өзі дегенді білдіреді. I'm looking at myself. Мен өзіме қарап тұрмын. He is looking at himself. Ол өзіне қарап тұр. She cut down her hair herself yesterday. Ол кеше шашын өзі қиды. Яғни бір іс-әрекетті өзі орындағандығын, өзі істегендігін айтқанда осы possessive reflexive pronouns қолданылады. Тағы бір-екі мысал. Do you sometimes talk to yourself when you are alone? Сен кейде жалғыз қалғанда өзіңмен өзің сөйлесесің бе? Did they pay for themselves or did you pay for them? Олар өздері үшін өздері төледі ме, әлде сіз оларға төледіңіз бе? You are so young to do it yourself. Сіз бұны өзіңіз жасауға тым жассыз. Be careful, that plate is very hot. Don't burn yourself. Абайлаңыз, бұл тарелка өте ыстық, өзіңізді күйдіріп алмаңыз. They only think about themselves. Олар өздерін ғана ойлайды. Сондай-ақ, by myself, by yourself, by himself, by herself деген сөз бар. Бұл alone деген мағынаны білдіреді, яғни жалғыз өзі дегенді білдіреді. Мысал үшін, I went on holiday by myself. Мен демалысқа өзім бардым. Яғни мен демалысқа жалғыз өзім бардым. She wasn't with her friends, she was by herself. Ол достарымен бірге болмады, ол жалғыз өзі болды. John lives by himself. John өзі жалғыз тұрады. Do you live by yourself? Сіз жалғыз тұрасыз ба? Don't go out by yourself. Өзіңіз далаға жалғыз шықпаңыз. I had dinner by myself. Мен кешкі асты өзім іштім, яғни мен кешкі асты жалғыз өзім іштім деген мағынаны білдіреді. Сонымен pronouns тақырыбы сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Видеоны бірнеше рет қарауларыңызды сұраймын, өйткені бұл кішкене шатастыратын тақырып.